Биылғы президент сайлауына тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінен 100-ден астам байқаушы келеді. Оның ішінде 10 адам ұзақ мерзімді бақылаушы ретінде тіркелген. Саяси науқан қарсаңында олар елге келіп аккредитациядан өтті. Жұмыс тобы алда өтетін кезектен тыс президент сайлауын мониторингілеуге кірісті. Бұл туралы тәуелсіз мемлекеттер достастығы атқарушы комитетінің өкілі Ильхом Нематов хабарлады. Айтуынша, ТМД байқаушылар миссиясы 21 қарашада қорытынды құжатын жария етіп, мәлімдеме жасайды. Штаб нашей миссии будет заниматься. Бүгін біз ұйымдастыру мәселелерін шешумен айналысатын миссия штабын ашамыз. Штаб өңірлерге қысқа мерзімді, ұзақ мерзімді байқаушыларды бөлу, Қазақстанның сайлау заңнамасын бағалаумен шұғылданатын болады. Миссия басшысы тәуелсіз мемлекеттер достастығы атқарушы комитетінің төрағасы Сергей Лебедев. Маған осы миссияның ашылуына қатысу тапсырылды.